Сіздерде қолдайды деп ойлаймыз. Жетсу арнасындағы әріптес достары бастап, республикалық бақ өкілдері қостап, әкімге бірнеше ұсыныс әзірлеп жатыр. Өзі құрылысының басығасында болған журналистер үйіне Бейсен Құранбектің есімі берілгендігін қалайды. Жұмыс кабинеті еш шығынсыз-ақ шағын музей болуға жарайды. Лайықты Алматы облысының дамуына ақпараттық тұрғыда өлшеусіз үлес қосты. Аймақтық телеарнаны 11 жыл басқарды, жетілдірді, жаңа санатқа көтерді. Жетсу оның екінші отбасы, екінші үйі болатын. Ең алғаш 2007 жылы директор болып келген кезде осы жерде мынадай үлкен кресло сатып кетті маған кәдімгідей. Сосын отырып көрсем кәдімгідей жағып барады, ана тұрғым келмей, сосын креслоның буы болады екен. Мен кәдімгідей журналистігімді ұмытып киноны көріп бара жатырмын ақырындары. Қарапайым ғана орындық керек дедім де қарапайым орындық алдым. Ол кезде басқа орындық болатын, мына орындықта қарапайым орындық. Сен журналист екеніңді ұмытып кетпейсің біріншіден, иә? Екіншіден жұмсақ орындық ол адамды жалдап жібереді ғой. Иә, ол үнемі жұмсақ креслосын қарапайымына ауыстырып алатын, өмірде де солай. Астанадағы жақсы қызметін тастап, туған жеріне қайтып келді. Келді де аймақтық арнаның тізгінін ұстады. Бұл 2007 жыл еді. Мен мұнда келген соң, мен амалсыздан деймін бе, өзімнің басшы ретінде миссиям деймін бе, мен шаруашылық жөніндегі меңгерушіге айналдым. Өйткені кабинеттер суық. Әкімге барып айтуым керек, аға, мына кабинеттерді жылытуымыз керек. Өйткені жүретін көліктер сынған жетіспейді, ол мәселені шешу керек. Төрт адам бір компьютерге қарап отыр, кезек-кезек басады, компьютер мәселесін шешу керек. Камера жетіспейді, камера мәселесін шешу керек. Сол жетіспеген жоқ дүниелерді түгендеуге орнын толтыруға шындап кірісті. Жетісу телеарнасын аймақ айнасына айналдыру үшін алдымен материалдық базасын жаңартуға күш салды. Ескісін бүтіндеп жаңасын ұқыпты ұстай білуді көрсетті. Тіпті директор отыратын кең кабинетті бейне инженерлерге берді. Өзі 8 шаршы метрлік тар бөлмеге жайғасты. Шығармашылық жағында жайлы жағдай жасауға тырысты. Республикалық арналардан алған тәжірибесінің негізінде көптеген жаңа тележобаларды жарыққа шығарды. Сөйтіп Жетісудың эфирі түрленіп шыға келді. Ол уақытта эфир 14 сағат болатын. Эфирдің уақытын создық. Одан бөлек сол жылдары жаңалықтар қызметінде сюжеттер 4-5 минутқа дейін созылатын. Біз 1,5 минутқа дейін қысқарттық. Қазақстан ішінде ғана емес, шетелден де көптеген қазақ қандастар бауырларымыз көретініне көз жеткіздік. Бейсен Құранбек кадр мәселесіне де көп көңіл бөлді. Облыс билігінен мамандардың штат санын көбейтуді сұрады. Қолынан іс келетін жандарында оты бар жастарды жұмысқа тартты. Қызметкерлердің баспана жайында назарда ұстады. Көптеген әріптестерінің үйлі болуына ықпалын тигізді. Оның адами қасиеттерін ұжымдағылар үлгі тұтып, бой түзеді, ой түзеді. Ол кісі осы Жетісу телеарнасын 10 жылға жуық басқарса, сол 10 жылға жуық мен ол кісімен бірге жұмыс істедім. Кейін осы Хабар 24 арнасына кетуіме де сол кісінің себепкері, көмегі болды деп мен ашық айта аламын. Есен Абайұлы Жетісу телеарнасының қалыптасуына, қазіргі деңгейде көтерілуіне өте үлкен еңбек сіңірді. 2012 жыл Бейсен Абайұлы Жетісу телеарнасындағы қызметінен өз еркімен бас тартып Алматыға аттанды. Қазақстан ұлттық арнасындағы айтуға оңай бағдарламасы арқылы көрермендермен қауышты. 2014 жылдың күзі Жетісуға қайта басшы боп тағайындалды. Елге танымал тележүргізушінің директор болуымен арнаның абыройы арта түсті. 2015 жылы Жетісу телеарнасы қоныс тойын тойлады. Мына ғимаратты осының бой көтеруіне еңбек сіңірген азаматтың бірі, бір емес, бірегейі осы Бейсен Құранбек болатын. Облыс әкімшілігі мен басшыларымен келісіп бұл ғимарат салынды. Содан кейін бұның үшін мынадай үлгілі соңғы замандағы техникалармен қамтамасыз ету керек болды. Үлкен шаруа атқарды сөздің қысқасы. Қазір міне өздерің осы ғимаратта бүгінгі өмірдің талабына сай барлық жағдай жасалған еңбек етіп жатсыңдар. Бұның бәрі Бейсеннің таза маңдай терінің еңбегімен келді десем, мен қателеспеймін.
жаңа ғимарат, жаңа техника, жаңа мүмкіндіктер аймақтарына ақпарат таратудың жаңа белесін бастады. Бейсен Құранбек, қос орынбасары Серік Әбікенұлы, Досан Қызайбекұлы сияқты тележурналистиканың нағыз майталмандарымен бірлесіп, талай-талай жаңа жобаларды жүзеге асырды. Жетісудың тынымсыз телетіршілігі жаңаша серпін алды. Бейсен Абайұлының өзінің бір ұстанымы болды осы бағдарламаларға байланысты. Бұл мынау жастарға керек екен, осылай жасайық деген әңгіме болған жоқ. Қайта осы жастарға бір тәлім тәрбие берейік, осыларға бір өнеге көрсейік деген сияқты бағыттарда жұмыстар жасалынды. Соған байланысты көп деген хабарлар шықты. Біз енді рейтинг қоламасақ та, сол хабарлардың рейтингтері өте жоғары болды. Басқару тәсілі, шығармашылық көзқарасы, жаңаша жан Жетісуды бұқарамен билік арасындағы алтын көпірге айналдырды. Телеарна республикалық деңгейге көтерілді. 2017 жылы ақпарат аламанында атағы мәлім Тұмар сыйлығын жеңіп алды. Жетісу арнасы шынында да қазақ тележурналистикасының, қазақ телеарналарының арасында шоқтығы биік, бүкіл республикалық деңгейде бағдарламалар жасай алған сирек арналардың біріне айналды. Сондықтан жалпы Бейсеннің тек тележурналист ретінде ғана емес, теле-менеджер ретінде де орны ерекше. Бір жыл бұрын Жетісу арнасындағы бір бағдарламаға түсуге келгенімізде балаша үйіріліп, өзі басығасында болып, сонда кәдімгі осы хабарды түсіру, ұйымдастыру барысы кәдімгі үлкен арналарда болатындай қалыпты екенін көріп қатты сүйсінгенбіз. Ол өз кәсібіне адал болды. Тележурналистиканың ауыр жүгіне арқасын тосты. Оңай олжа іздемеді, жеңілдің үстімен жүрмеді. Мамандығын сүйгені соншалық, облыс әкімінің орынбасары бол деген жақсы ұсынысты қабыл алмаған. Бейсенге айтқан, Бейсен, менің орынбасарым бар. Енді үлкен өсім оған. Алматы облысының орынбасары деген. Ол маған, аға, мен бір ойланайын кішкене де. Сосын келіп маған би дейді. А мен ойландым, мынанда шешім қабылдадым. Мен бұл жұмысқа бармаймын деді. Мен айттым, неге десем, мен енді творческий адаммын ғой. Мен творческий адам, мен творчествода қалайын. Мен журналистпін. Рұқсат болса, мен қасыңызда болайын, но только орынбасарыңыз болмаймын деді. Мен сонда ойлағанмын. Не, действительно ақылды сондай. Журналистикада тыңнан түрен салған Бейсен Құранбек Жетісу арнасын екі қайтара басқарды. Екі ретте де арнаның жұлдызын жарқыратты. Осы жұмды екінші үй санады. Осы жерден соңғы сапарға аттанды. Артында жарқын істермен аманаты қалды. Жетісу телеарнасының жұлдызы биікте жарқырап, туы желбіреп, елдің көңілінен шығатын арна болуы ол толғандырады, ойландырады. Көп өзгерістер күтіп тұр деп ойлаймын. Нақты қай бағытта дамимыз, мұны уақыт көрсетеді. Бұдан да биік алда шыңдар бар. Соларға қарай жүру керек.